Еліміздегі ең маңызды саяси шараға бір аптадан аз уақыт қалды. Демократиялық елдің көрінісін айқындап, мемлекеттің дамуына оң әсер ететін науқанға қостанайлықтардың дайындығы қарқынды. Еліміздің жарқын болашағы үшін бір кісідей ат салысып, дауыс береміз дейді көпшілік. Иә, мен сайлауға барам. Мен қазақ азамат ретінде өз міндетімді атқарам. Қазақстаным үшін сайлауға барамын. Енді жыл сайлау болған сайын қарсылығым жоқ, өзімнің Қазақстаным үшін вовремя барып жүрмін. Өзім балаларым үшін, елім үшін. Енді өзімнің выбирать еткен президентім бар ғой, ойымда соған голосовать етемін. Бейімбет Майлин ауданының диқандары күзгі жиын-терім науқанын қорытындылады. Биыл астық түсімі жақсы, қамбағы 163 мың тонна құйылды. Салтанатты шарада жаз бойы тынымсыз еңбектенген озаттар марапатталып, ауыл шаруашылығы өнімдерінің көрмесі ұйымдастырылды. Ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің төл мерекесі молшылықтың белгісі. Қара жерді баптап, дәм сеуіп, елді асатасымен қамтып жүрген дихандардың еңбегі еленетін күн болып. Салтанатты жиында осы сала майталмандарының жетістіктері жарияланды. Биыл ауданда астық түсімі жақсы. Мол өнімге қол жеткізген шаруа қауымы жемшөбін қамдап, қысқа маусымға да дайын отыр. Занимаемся в основном растениеводством. Пшеница твердая, мягкая. Ауыл шаруашылығымен айналысып келе жатқаныма 40 жылдан асты. Қырсырым білемін деп нақты айта аламын. Осы жылдар арасында 2011 жыл ең жемісті болған еді. Биылда соған жақын мөлшерде астық жинадық. Соңғы 3 жыл біздің аудан үшін қиындау болды. Өнім аз шықты, ал биыл жаман емес, өнім мол болды. Бұл күні орталықта ауыл шаруашылығы өнімдерінің көрмесі де ұйымдастырылды. Бейімбет Майлин ауданының шаруалары азық-түліктің түр-түрін өндіреді. Сүреге қойылған нан, ұн, көкөніс пен жұмыртқаның бағасы да қол жетімді. Сапалы, табиғи, таза өнімге сұраныс та көп. Мерекелік шараға қатысқан меймандар өңірдегі кәсіпорындардың алдағы уақытқа жоспарланған жаңашыл жобаларымен де танысты. Свой профессиональный праздник в этом году вы встречаете с достойными показателями. Ауыл шаруашылығы экономиканың негізгі бөлігі болып табылады. Соңғы жылдары мемлекет үлкен көмектер көрсетіп, түрлі жобалар қолға алынды. Соның арқасында аталмыш сала қарқын ала бастады. Биылғы жылы мерекені жақсы нәтижемен қарсы алып жатсыздар. Сіздердің күндіз-түні тынымсыз атқарған еңбектеріңіздің арқасында 198 мың тонна астық жинады. Соның арқасында ауыл шаруашылығы өнімдерінің мөлшері былтырғы жылға қарағанда 166%-ға өсті. Ағымдағы жылы Бейімбет Майлин ауданында барлығы 163 мың тонна астық жиналған. 2498 гектарға картоп өнімдері, 136 мың гектарға өсімдіктер және 52 мың гектарға майлы дақылдар егілген. Осындай қорытындыға күш біріктіру арқылы жеттік. Сондықтан барлықтарыңызға атқарған жұмыстарыңыз үшін алғыс білдіреміз. Биылғы жылдың тағы бір ерекшелігі майлы дақылдар өнімі жаңа рекордтық мөлшерге жетті. Жалпы көлемі 27 мың тоннаға жуық өнім жиналды. Бұл салада мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдалану аса маңызды. Соңғы жылдары субсидия саны мен мөлшері артты. Бұл біз үшін үлкен мүмкіндік. Келер жылда осындай үздік нәтиже көрсетеміз деп ойлаймын. Ауданда төрт түлік санада жылдан жылға көбейіп келеді. Мал шаруашылығын дамытуға бағытталған бірқатар жобалар жүзеге асырылған. Ең бастысы асыл тұқымды ірі қаралар саны өскен. Ауылдың дамуына серпін берген жаңа жобаларда жоқ емес. Мәселен, сыбаға бағдарламасы аясында 99 ірі қара және 293 шағын мал басын сатып алған. Ағымдағы жылы аудандағы ет өнімі 1000 тонна, сүт өнімі 5000 тоннаға жетті. Большую поддержку оказывает государственная программа инвестиционно-субсидийная в размере до 20% от стоимости техники. Сондай ақ қолдануға жарамсыз тракторлар мен техникалардың орнын толтыру мақсатында қажетті соманы 20%-ын мемлекет қаржыландырды. Соңғы 10 айда 1 миллиард 900 миллион теңгеге жаңа 27 техника сатылып алынды. Оның 13-ші трактор және 5-і комбайн. Жаңа техникалар өнімдерді уақытында жинап алып, сапалы өндіруге мүмкіндік береді.
Дихандардан осында ерен еңбектерін арқасында өніріміз астықтай мағакенін тағыда бір дәлелдеді. Шара барысында ауыл шаруашылығының дамуына үлес қосқан озаттар марапатқа ие болды. Оларға түрлі дәрежедегі дипломдар мен төсбелгілер табысталды. Әйгерім Төлепова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.